президент қайтарылған активтің бәрін ашық түрде нарыққа шығару керек деді. Яғни енді қайтарылған мүліктер мемлекет үшін тиімді шартпен саудалануға тиіс. Бұл мемлекеттің экономикаға ықпалын азайтуға сеп болмақ. Бұл мәселен экономист Мақсат халықпен талқыламақпыз. Мақсат мырза, кеш жарық. Кеш жарық. Президент айтқан ашық әрі мемлекетке тиімді шарт дегенді қалай түсіндіре аласыз? Бұл ең негізгі талап, шын айту керек, бізге ашықтық керек, және де ел үшін тиімділік керек. Ашықтық деген сөз, ол барлығын мөлдір болуы, таза болуы, бүкіл келіп жатқан активтердің жайғына бір қолдан бір қолға өтті емес, ол кәдімгідей келген актив, және де ол қалай енді бөлінеді, қайда жіберіледі, соның барлығы ашық көрсетілу керек деген түсіндіреді. Енді осыған орай мен өзім ұсынысымды айтып жүрім көп жерде, арнайы бір шот ашудың қажеттілігі жоқ. Ол бізде ұлттық қорымыз бар, сол ұлттық қорға аудара берейік. Бүкіл шеттен елден шетелге қайтқан активтердің барлығын сол ұлттық қорымызға аударайық. Тиісінше біз ұлттық қорымызды аударамыз. Ұлттық қорымыз көбейетін болатын болса, онда оның инвестициялық кірістіліктері де артатын болады. Ертең балаларымызға түсетін түсімдер де артатын болады. Және де ол ұлттық банк тарапынан қатты қадағалауда болады. Сондықтан да қосымша тағы бір шот ашып жатудың қажеттілігі жоқ. Осы сценарийді жүзеге асырсақ, өте жақсы механизм болатын еді. Сондай-ақ президент жекешелендіру мен халықтық IPO жұмыстарын тездету қажет деді. Тіпті келесі жылы Air Astana сосын Қазақгаз компаниясын IPO-ға шығаруды тапсырып отыр. Жалпы сіздіңше ірі компаниялардағы мемлекет активтерінің сатылуы кімге тиімді? Бұл қазақстандықтар үшін үлкен мүмкіндік деп айтуға бола ма? Негізінде, бұл белгілі бір дәрежеде мемлекеттің экономикадағы үлесін азайтуға үлес қосады. Өйткені осы халықтық IPO белгілі бір дәрежеде халықтың сол ұлттық компаниялардың қандай да бір үлесін алуына мүмкіндік береді. Сондықтан да халықтық IPO идеясы өте жақсы, оны біз кең көлемде насихаттауымыз керек біз деп есептеймін. Және де президенттің тағы бір айтқан мәселесі болды, бізде екі қор биржасы бар, ол бір ел үшін өте көп артық етеді, сондықтан оны біріктіру керек деген идеяны қолдаймын. Өйткені бізде қор биржасы әлі кереметтей дамымаған, сондықтан да екі бірдей қор биржасын ұстау шынында да тиімсіз. Оны бір қор биржасылық жасап, және де сол құнды қағаздарды ұстайтын эмитенттер дейді, құнды қағаз ұстайтын азаматтардың көлемін арттырғанымыз ол дұрыс. Сонда азаматтарымыздың қаржылық сауаттылығы да бірте-бірте дамуына және тез дамуына ықпал ететін болады. Жақсы, Мақсат мырза, уақыт тауып студиямызға келгеніңізге рахмет. Көп рахмет.